Еуропалық комиссия бейсенбі күні Google компаниясына 890 миллион евро көлемінде айыппұл салды. Компания өз сервистеріне басымдық беріп, қосымша әзірлеушілеріне әділетсіз талап қойған деп айыпталып отыр. Бұл шешім ақш-та Дональд Трамп әкімшілігі жаңа кедендік баж салығын енгізуге дайындалып жатқан кезеңге тұспа-тұс келді. Айыппұл 2024 жылдың наурызында Еуроодақтың цифрлық нарықтар туралы заңы аясында басталған тергеудің қорытындысы бойынша шығарылды. Соның 460 миллион евросы Google іздеу жүйесінде өз қызметтерін Google Shopping, Google Hotel және Google Flights платформаларын бәсекелестерінен жоғары көрсеткен үшін салынды. Қалған 430 миллион евро Google'дың әзірлеушілерге балама төлем тәсілдері мен тиімді бағаларды көрсетуге шектеу қойған үшін салынды. Еурокомиссия Google'дан үшінші тарап сервистеріне тең мүмкіндік беріп, әзірлеушілерге тұтынушылармен еркін байланыс орнатуға жағдай жасауды талап етті. Компания бұл талаптарды 60 күн ішінде орындауы тиіс, әйтпесе Google'ға күн сайын әлемдік жылдық табысының 5%-на дейін айыппұл салынуы мүмкін. Google'дың жаһандық мәселелер жөніндегі президенті бұл шешімді сынға алып, оны өз мүддесін көздеген шағымданушылардың ықпалымен қабылданған, әрі компания өнімдерінің сапасына кері әсер ететін шешім деді. Сарапшылардың пікірінше, бұл шешім Еуроодақтың цифрлық реттеу саясатын сынға алып жүрген Вашингтон мен Брюссель арасындағы сауда қайшылығын одан әрі ушықтыруы мүмкін.